Жалпы әлем елдерінің кибер дайындығының өз индексі бар. Қазіргі таңда Қазақстан бұл санақта 86-шы орынды емден отыр деген ақпарат тарады. Ол жерде көптеген мәселе қарастырылады. Осы орайда студияға кибер шабуылдарды зерттеу және талдау орталығының директоры Арман Абдрасиловты шақырып отырмыз. Арман мырза, қайырлы таң. Алдымен әлгі индекс туралы біліп алсақ, біз жалпы қазір қай деңгейдеміз? Негізі кибер концепция дайындалған кезде біздің ЦАРКА орталығымыз инициатор бірі болғанбыз, өйткені бізге қатысты емес, жаңағы елге белгілі, дүниежүзінде белгілі индекс керек болды. Соған қатысты біз кибер дайындығы индексі деген жаңа индексті енгіздік. Соған біраз жаңағы министрлігімен, кәсіпкер министрлігімен көптеген жаңа кеңес өткізіп, ақыры жаңағы сол жұмысты бітірдік. Қазіргі жұмысты бастаған кезде Қазақстан 120-130-шы орындай болған. Соңғы шыққан отчетында 86-шы орын болған. Ал қазіргі уақытта әлі биылғы жаңағы отчет шыққан жоқ. Қазіргі таңда біз 50 жаңағы ең дамыған елдердің ішіне кіріп отырмыз. 50 немесе 40 қазір отчетты күтіп отырмыз. Негізі осы 1-2 жылда 30 дамыған елдердің ішіне, кибер дайындығы жоғары елдердің ішіне кіреміз деген үміттеміз, негізі сенімдеміз. Сондай ақпарат. Арман мырза, кибер қалқан дегенді білеміз. Осы тұжырымдама туралы толық мәлімет білсек дейміз. Кибер қалқан дегеніміз жаңағы арнайы организацион дейміз, ақпараттық мероприятия, жаңағы дайындау мероприятияларымыз бар. Бәрі комплексті жұмыс. Мысалға, біз жаңағы айтқан кибер дайындығы индексін көтеру үшін көптеген жұмыс еткізу керек. Мысалға, бізде критикалық инфраструктура дейміз. Критикалық инфраструктураны қазір тізімін жаңағы дайындап, қазіргі уақытта критикалық инфраструктураның ішінде 120 мекеме бар мысалға. 120 мекеме ішінде арнайы жаңа қатал требование дейміз енгізіп, сол организация дайын болу керек. Осындай жаңа жұмыста жүргізіп отырмыз. Ал дайындық туралы айтсақ, барған сайын еліміз дамыған сайын дайындығымыз жоғары көтеріліп жатыр. Қазір 50 елдің ішінде болсақ, 30 елдің ішінде дайындық болған сайын, мысалға біздің инфраструктурамыз дамыған сайын, біз өзіміз барған сайын қауіпті болып жатырмыз кибер шабуылдарға. Мысалға дамыған елдерді қарасақ, соңғы кибер шабуылдарды қарасақ, мысалға WannaCry дейміз, елдің бәрі естіген. Ең көптеген шығындарға ұшыраған елдердің ішінде Америка құрама штаттары дейміз. Өйткені олардың дайындықтары төмен емес, олардың инфрақұрылымдары өте көп дамығандықтан. Ал егер ең жаңағыдай шығындар аз елдерді қарасақ, Африка елдерді мысалға. Ол деген көрсеткішті не туралы жаңа көрсеткіш? Өйткені ол Африкан елдер дайындығы жоғары емес, Африкан елдерінде инфрақұрылым жаңа қатты дамыған емес деген. Сондықтан Қазақстан инфрасистемалары жоғары көтерілген сайын, инфрақауіпсіздігі, жаңа информациялық қауіпсіздігі жоғары, жаңа мәселесі жоғарылай барады да. Сондықтан жаңа бірге даму керек жаңа қауіпсіздік. Кибер қауіпсіздік ақпар мәселесі және инфа дамуы мәселелері. Аха. Арман мырза, осы тұста сұрақ қояйыншы, кибер шабуылға қаншалықты төтеп бере аламыз? Арнайы инфрақұрылымдар дайындалған ба? Жалпы кибер қылмыстарды зерттейтін бөлімдер бар ма? Жеке мәліметтерді сақтау қауіпсіздігі жалпы қандай деңгейде? Дайындық туралы біз жаңа айттық, ал тергеу органдары туралы айтсақ, мысалға, қа бөлімшелері, қа басқармасы деген бар, ішкі істер министрлігінде, олардың тікелей жұмыстары кибер тергеулерді жүргізу.
Ол дайындықтар ол екінші мәселе, өйткені ішкі істер министрлігіне әрбір маман кәсіпкер бара қоймайды. Ол жаңағы ол мәселені де қазір талқылаудамыз, ішкі істер министрлігімен әңгімелесудеміз. Өйткені жастарды қазір қазіргі біздің полиция қатарына шақыру керек, қатыстыру керек. Ол білімдері жоғары мамандар оның ішіне кіру керек, өйткені ішкі істер мамандары дәрежесі, білім дәрежесі, жаңа хакерлердің дәрежесінен төмен болмау керек. Өйткені хакер дәрежесі жоғары болса, өте технология жоғарғы жаңағы кибер шабуылдарды пайдаланған кезде ішкі істер жаңа тергеушілері ол жұмыстарды атқару білу керек қой. Ол жаңағы шабуылды жолын тауып, жаңағы кінәлі адамдарды табу жұмыстары өте қиын болады. Сондықтан қазір ол комплекстік проблема негізі. Студенттерді даярлау, кәсіпкерлерді даярлау, одан кейін оны жұмысқа алу, оны дайындау, одан кейін мысалға дейміз, жақында талқыладық. Ол біз мысалға бір кәсіпкерді жұмысқа алсақ, ішкі істер министрлігіне қатарын алдық. Ол қатарға алғаннан кейін ол ішкі істер министрлігінде мамандар жоқ болғандықтан оның дәрежесі төмендей түседі. Өйткені араласатын жаңағы инфраструктура жоқ, одан кейін экосреда дейміз. Ол деген маманның басқа мамандармен араласқан сайын жаңағы білімі жоғарылай барады. Ал егер біз маманды кәсіпкерді білімі төмен, білімі аз жерге жаңағы енгізсек, сонда коллективке мысалға дейміз жаңағы ішкі істер министрлігі қазіргі түрінде. Онда әрбірге маманды немесе шетелде білген маманды алып келіп ішкі істер министрлігіне кіргізген өзінде оның білімі төмендей береді. Өйткені жаңағы халықаралық конференцияға қатысу керек, ол кәсіпкерлермен араласу керек, ол деген білім атқару керек, жаңалықтар оқу керек. Қазіргі мысалға дейміз ішкі істер министрлігінде қазіргі жаңағы тәртібі бойынша интернет пайдалануға болмайды, мысалға дейміз. Ал сонымен қатар жаңа интернет пайдалануға болмайды дейміз де, екінші жаңағы жұмыс атқарамыз, оларға жаңа кибер шабуылдарды тергеу, жаңа хакерлер табу дейміз. Ол негізі екі жаққа қарап тұрған екі векторлы жұмысты, бір жағынан интернет пайдаланбай, екінші жағынан жаңа тергеу жүргізу. Ол деген негізі талқылау, оны зерттеу керек те ол жұмыстардың бәрін. Жалпы Европаның дамыған елдері киберқауіпсіздікке жете мән беріп, тіпті жеке мәліметтерді қорғау мәселесімен шұғылданатын инспекторлардың қызметіне жүгінеді. Бұл тұрғыда біздер қаншалықты қауқарлымыз? Бұл туралы біз естігеміз. Дүние жүзінде осы тәжірибені көру үшін біз мысалға былтыр Грузия еліне жаңа іссапарға бардық. Грузия елінде жеке ақпарат инспектор деген жаңағы лауазым жаңағы бар. Ол лауазымда отырған адам мысалға президентке тағайындалады 3 жылда бір рет. Одан кейін ол адамның жаңа иммунитеті бар. Жаңа құқық қорғау органдарынан, өйткені жаңа сотқа жаңа теңестіріп қойған ғой ол кісіні. Мысалға дейміз, Грузияда қазіргі таңда шекарадан өткен кезде бейне камерамен жаңа адамдарды түсіре беруге жаңа рұқсат бермейді, жаңа инспектордың жаңа жұмысы мысалға көріп отырсақ. Қазіргі Қазақстанда мысалы өткен кезде әрбір адамды жаңа бейне камерамен, фотокамерамен түсіретін болса, ол деген тек Қазақстанда емес, бүкіл дүние жүзінде. Ал Грузияда бейне камераға түсіру үшін арнайы рұқсат болу керек дейді мысалға. Әрбір адам түсіре беруге болмайды, мысалы балалар түсіруге болмайды. Тағы да мысалы келтіретін болсақ, Грузияда бәрімізге де смс келеді, реклама, әртүрлі жарнама келеді. Жаңағы магазинде мынандай жаңағы дискаунт болып жатыр, немесе бірдеме тағы да мероприятие дейді, жаңағы тойларға шақыру, неше түрлі реклама болады. Ал грузиядалардың заңы бойынша, енгізген заңдары бойынша, сіздерге смс келсе, астында міндетті түрде жаңағы смс-тен келесіде смс келмеу үшін жаңағы ссылка болу керек. Сол кезде жаңағы ссылкадан басып жаңағы отказ берген кезде басқа смс қабылдамау үшін жаңағы мүмкіндігіңіз болу керек. Сондай мысалға көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Тағы да Грузия туралы тәжірибесін айтсақ, мысалға далада түсіріп жатқан камераларды олар 30 күннен артық сақтауға болмайды деген жаңағы заңдары бар. Одан басқа жеке ақпарат инспекторлары мысалға құқық органдарының жұмыстарына кірісіп кеткен. Мысалға сорым дейміз, адамдардың жаңағы телефондарының әңгімелерін тыңдау, немесе өздерінің электрондық пошталарын тексеру жұмыстары болса, ал Грузияда ол
онда жұмыстар жүргізу үшін жаңағы жеке ақпарат инспекторы рұқсатын алу керек. Жаңағы жеке ақпарат инспектордың құқығы бар. Ол өз таңдаған органдарына барып тексеру жұмыстарымен кіре береді. Ол прокуратура болсын. Арман, айтыңызшы, осы тұста қарапайым тұрғындар қалай қорғануы керек кибер шабуылдардан? Қарапайым тұрғындар мысалға ең бастысы кибергигиена дейміз. Кибергигиена дегеніміз біз мысал келтірсек, әшейін өмірде біз деген ауыр қалмау үшін қолымызды жуамыз, жаңа таза жүруіміз керек, сол сияқты жаңа кибергигиена дегеніміз бар. Ол деген әрбір жүрген жаңа интернет сайттарды тексеріп отыру керек. Көбінесе хакерлердің жұмыстары 90%, 80% дейміз, ол деген әлеуметтік инженерия дейміз. Ол деген хакерлердің бұзатыны инфрақұрылым емес, көбінесе адам. Адамға жаңағы неше түрлі хат жіберіледі, телефонмен звондап неше түрлі жаңағы ұсыныс береді. Содан адам деген алданады да, алданғаннан кейін жаңағы сол хакерлерге жол ашып береді. Сондықтан кибергигиена қазіргі күнде ең басты жұмыс сияқты болып көрінеді. Өйткені сізді бұзу үшін міндетті түрде сіздерге неше түрлі ссылка жібереді, смс жібереді, немесе түрлі бір фейсбуктың группаларына шақырады. Сол әлеуметтік инженерия, әлеуметтік инженерияның қорғанысы деген ең бастысы қазіргі күнде. Арман мырза, сізге көп рахмет, студиямызға келіп уақытыңызды бөліп жатырсыз. Ісіңізге сәттілік тілейміз.